Жаңартылған тізімінде әлемдік рейтингте Нуцуми Цунода 5-ші, ал Абиба Бужақынба бұл тізімде 22-ші. Сонымен енді жергілікті жанкүйерді Абиба Бужақыноваға қолдау көрсететіні сөзсіз. Нуцуми Цунода бүгінгі жарыс күнде барлық қарсыластарын айқын басымдықпен жеңген болатын. Ендеше Абиба Абужақыноваға бұл кездесуде жеңіске жету үшін бір ерекше айла тәсілі қажет. Абиба мұздап жарақат алған сияқты. Жоқ, бұл жарақат қауіпті емес. Әрине Абиба кездесуді жалғастыруға тас түйін дайын. Азия чемпионатының 2 мәрте күміс жүлдегері. Улан Батырда өткен Гранд Слэм бәсекесінің қола жүлдегері. Жергілікті жанкүйер Абибаның есімін сан мәрте қайталап қолдау көрсетуде. Қазақ қызы да енді қазір барынша бапкерлердің айтқан ұстанымы болуы қажет. Қарсыласын жақындатпайды, қашықтықта ұстап жүр. Жартылай финалдың өзінде біз үлкен жеңіс деп қабылдаймыз. Қарсылас кілемнен шығарып жүр. Бір ескерту беріледі қазір. Цунодаға. Жапониялық спортшы ескерту алғанда жергілікті жанкүйерде бір марқайып қалды. Керемет қорғандың Абиба жарайсың. Енді осы жерде мүмкіндік бермеу қажет. Соңына дейін босаңсымау қажет, өйткені Цунода жоқ. Атап өткеніміздей Абиба Абужақынова дәл осы сәтте өкінішті жеңіліс тапты. Ауырту әдісін жасау барысында басқа жарақат алған сияқты. Абиба Абужақынова үшін бұл әлем чемпионаты әлі де аяқталған жоқ.